Берген садақа қандай болуы тиіс? Садақа берген уақытта адам беретін затын ішіндегі ең жақсысын, сапалысын әрі бағалысын береді. Садақа етіп затын арасына мерзімі өткен, немесе сапасы төмен затты беру дұрыс емес. Қимас әрі қатты ұнататын нәрселерін беру қайырлы амал. Бұған мына аят дәлел болмақ. Сүйген нәрселеріңді Алла жолында жұмсамайынша әсте жақсылыққа жете алмайсыңдар. Не берсеңдер де Алла оны толық біледі. Демек, Құранда сөз еткен жақсылыққа жету үшін өз жағдайына байланысты мүмкіндігінше ең жақсысын садақа ету қажет. Әбу Талха, сүйген нәрселеріңді Алла жолында жұмсамайынша әсте жақсылыққа жете алмайсыңдар деген. Әли Имран сүресінің 92-ші аяты аян болған кезде пайғамбардың жанына барып, «Уа, Алланың елшісі, Алла Алла сүйген нәрселерінді Алла жолында жұмсамайынша әсте жақсылыққа жете алмайсыңдар» деп бұйырған екен. «Менің ең сүйген мүлкім байруха ғой, соны Алла жолында садақа етемін, сол үшін Алла тарапынан берілетін сауаптар ақыреттік азығым болса деймін». «Уа, Алланың елшісі, мұны өзіне бердім, Алланың қалаған жеріне қолдан» деп өзі жақсы көретін бақшасын ықыласпен Алла жолына арнайды. Пайғамбар оған риза болып, жарайсың, бұл нағыз пайда келтіретін бақ, расында да пайда келтіретін бақ, бау-бақшаны туған туыстарына жұмсауынды дұрыс көремін деп кеңес берді. Бұдан соң Әбу Талха бақшаны жақын бауырларының балаларына бөліп береді. Жүрегі жұмсақ әрі жомарт Әбу Талха садақа ретінде өзіне керексіз болған дүниені берген жоқ. Керісінше, ең жақсы көретін бағын қайырымдылық үшін тарту етті. Ағайын арасын нығайтып, өзінен кейінгі мұсылмандар үшін үлгі бола білді.